италияда ланкестік әрекеттер ұйымдастырды деген төрт қылмыскер қолға түсті соның бірі 24 жастағы мутахарик абдірахим ватикан мен римдегі Израил елшілігіне шабуыл жасамақ болған полиция бұл жөнінде күдіктінің телефонын тыңдаған соң білген жоспарын жүзеге асыру үшін әбдірахим қару сатып алуға тырысқан сондай ақ ол әйелі және екі баласымен бірге сирияға аттан бақ болған қамауға күдіктілер тегі марокколық италия азаматтары соңғы мәлімет бойынша сирияда соғысу үшін италиядан 89 адам аттанған ал жалпы еуропадан барған жасақшылар саны төрт мыңнан асады олардың көбісі үйлеріне оралып енді ел ішіне қауіп төндіріп тұр Ланкестердің көбі бізде еуропалық қалаларда дүниеге келген негізінен қалалардың кедей аудандарында өскен тұрмысын жақсарту үшін осы аудандардың мәселелерін шешуге кірісуіміз қажет лаңкестік ұйымдар жұрттың әлеуметтік наразылығын өз мақсатында пайдаланып жүр